Алматы облысында жер телімін алып берем деп, жеті адамды сан соқтырған алаяқ ұсталды. Ол Жамбыл ауданы тұрғындарынан 7 миллион теңгені қолды қылған. Жедел іздестіру шаралары барысында Жамбыл ауданының полиция бөлімінің тәртіп сақшылары Ұзынағаш ауылының 34 жастағы тұрғынын қолға түсірді. Ол Қайназар ауылынан жеке тұрғын үй құрылысына 10 сотық жер алып берем деп, өз жерлестерін алдап, қаржыны иемденген. Жеті азамат күдіктінің үстінен шағымданған соң, ол өз кінәсін толық мойындап отыр.